Қайырлы күн, құрметті тыңдармандар. Бердібек Соқпақбаев менің кербез жеңгем. Арнамызға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Үшіншіні Рамазанда мен де мақтау грамотасымен бітірдік. Бұл біз үшін әрине зор қуаныш. Қостөбеден тағы да бір жақсылық хабар келіп жетті. Сатылған ағайым үйленіпті. Бұл жолы өз ағайынның көңілінен шығып, үлбіреген қыз алыпты. Қостөбедегі кәдімгі кербез Күлімбала сұлу бар емес пе? Оның есігін үйір-үйір болып торған жігіт бозбалалардың аузынан қитып, соның дәл өзіне үйленіпті. Күлімбала шал кемпірдің ортасында бұлаң өскен жалғыз қыз. Әкесі қой бағады. Орта бойлы, толықша, қасы көзі қиылған қара торының әдемісі. Кәдімгі жұрт танып мойындаған Күлімбала сұлу. Сатылған сон алыпты. Жолшыбай бір арбамен Қостөбеге келдім. Үйдің іші тағы да жөнделіп қалған. Жаңа төсек орын, біраз жаңа мүліктер пайда болған. Әйел болған осы деп үлбіреп жас жеңгем отыр. Ағайым бұл кезде колхозда есепші. Ыдырыс пен Смағұл колхоз жұмысында. Үйде болғандарынан болмағандары көп. Жас жеңгем жұмыс істемейді. Қыз күнінде де ол колхоз жұмысына араласпайтын. Бригадир кербез Күлімбаланы мазаламауға үйреніп алған. Жеңгем бойын күтіп үйде отырады. Айнаның алдында 1 сағат шашын тарап, қасын жөндеп тұрады. Ерінбесе, күйеуіне шай қайнатып береді. Колхоз бізді балаларды үйде отырғызып қоймайды. Оқу тарасымен жұмысқа қуалайды. Егіннің арам шөбін жұламыз, көк егінді тазартып, қарық қылғаннан да тап-тап бүлдіреміз көбірек. Шілденің дәл қайнап тұрған кезінде ағайымды колхоз Алматыға 3 айлық есепшілік курсқа оқуға жіберді. Енді үйде жас сылқым жеңгем екеуміз ғанамыз. Бригадир Көпекбайұлы Бәзіл. Қара күшке мығым бойдақ жігіт. Таңертең үйді кезіп, жұртты жұмысқа шығарады. Бұрынғыдай емес, енді ол біздікіне де келеді. Ат үстінен «Кім бар?» деп дауыстайды. Бұл Ыдырыс пен Смағұл үйде бар ма, жоқ па деп тексерген оның. Жоқ екенін біледі де аттан түседі. Атын есіктің дәл көзіне қаңтарып қоя салады. Есектей жуас мал қойған жерден тыпыр етпейді. Аласатар есіктен Бәзіл қолбиған үлкен денесімен екі бүктеліп, әрең сыйып кіреді. «Әй, сен неғып жұмысқа шықпай отырсың? Бар», дейді Бәзіл маған. Оны-мұны сылтаумен мен дереу кете қоймай, бөгеле берем. Бәзекеңнің басында жаман ой бар екенін сезем. «Сен келіншектің үйде отыруың жетті. Енді жұмысқа шық», дейді Бәзіл Күлімбалаға. Бұйырып шындап айтқан болды. Бірақ арғы көмекейі бос. «Сонда не жұмыс бересің?» «Күрек алда ана Мәриялармен бірге арық қаз. Оған менің күшім келмейді. Онда қамба тазала. Шаңға тұншығып өлмеймін бе? Шөмеле сал. Күн өтсе басым ауырады. Сонда не жұмыс істейсің? Тепсең темір үзгендей күшің бар», дейді де Бәзіл жеңгемді бүйірден түртіп кеп қалады. Күлімбала: «Ей, шешек, мына шешек қайтеді?» деп сылқ-сылқ күледі. Бәзекеңе керегінің өзі де осы. Немене, өтің жарылып кетті ме?» дейді де енді ол жеңгеме дүрсе қоя береді. Тышқанды бас салған мысықша нәзік жеңгемнің әптер-тәптерін шығарады. Ойнаған болып құшақтаймау, шымшимау, төсекке алып ұрып қытықтаймау, әйтеуір білгенін істейді. Мені адам екен деп көз келмейді. Жеңгем менен қаймығып қана «Қой, ей бала, қой» деген болады. Бірақ онысында зіл жоқ. Оның қойы тағы түрт, тағы шымшы дегенмен бірдей. Аю тұлғалы Бәзілге әлі келмесін білсе де, Күлімбала оған еш алған болып, енді өзі тиіседі. Бәзілді ешіктіре түседі.
12-13 жасар бала бола тұрсам да менің білмейтінім бет астында. Бәзілдің біздің үйге келуін жаратпаймын. Ол аттан түсе бастағаннан-ақ кеудемде жеңгеме деген қызғаныш оты тұтанып, қолымнан келсе Бәзілді шайнап жеп қоюға дайынмын. Күндіз Бәзіл біздің үйде көп бөгеле алмайды. Жеңгем мен үйдің ішінің әптер-әптерін шығарады да жөнеп отырады. Кешке жатар кезде тағы да сопаң ете қалады. Бұл жолы ол ат мініп айқай салып келмейді. Жаяу, үн-түнсіз, кеш жарық деп кіріп келеді. Жеңгем кесте тігіп, мен кітап оқып отырмын. Аласа есікті денесімен жауып, Бәзіл қалпиып тұрып қалады. Адырыс Смағұл қайда, келмеген бе? Дейді. Олардың қайда жүргенін бригадир білмесе, кім білуші еді? Бәзіл қасақана сұрайды. Келген жоқ, деп жеңгем дұрыстап жауап қайрады. Сен келіншек не істеп отырсың? Бұ не бұл? Күндіз түні қадалып, тігесің де отырасың. Колхоз жұмысына шық десе шықпайсың. Тоқтай тұр, байың келсін. Бәзіл ешкім отыр демей-ақ төсек үстіндегі жеңгемнің қасына сілдей боп сеткалы кереуеттің белін қайыстырып отыра кетеді. Әдемі жиналып қойылған жастықтар орындарынан шоршып-шоршып түседі. Кешқұрым келген Бәзілге менің көзқарасым бөлек, бірақ оны ол байқамаған болады. Жеңгеме залалсыз қалжың айтқан болып, ара-тұра колхоз жұмысында сөз етіп қойып асықпай отыра береді. Қолдан туралған көк темекіні таяқтай етіп, шылым орап тартады. Желдеткіші жоқ, үйдің іші ащы көк түтінге толып кетеді. Жеңгем маған қамқорсығандық білдіріп, ұйқың келсе жатып ұйықтай ғой, дейді. Бәзіл кетпей ішімді сақардай қайнатқан қызыл кез пәле кетпей менің ұйқым келетін бе еді? Ақыры Бәзіл кетпек болады, орнынан тұрады. Әй келіншек, қуыс үйден құр шықпа деген, тіпті ырымға жаман ғой, тым болмаса бір шыны суың бар ма? Жеңгем ауыз үйден Бәзілге су әкеліп береді. Бәзіл жарымын ішеді де, жарымын күлім баланың бетіне шашып жіберіп тұра қашады. Жеңгем, қу шешек сені ме? Дейді де тұра кеп қуады. Ауыз үйдің, төр үйдің есіктері аңқиып, ашылған күйінде қалады. Дала қараңғы, тас қараңғы. Қашушы да, қуушы да қара сияға батқандай жоқ болады. Мен жеңгем тез оралса екен деп күтіп отырамын. Ішім безгек болғандай, адамдай бір суып, бір қызынады. Жеңгем кешігеді. Жүгіріп есік алдына шығамын. Олай-бұлай көз тігіп құлақ түрем. Ешбір сыбыс естілмейді. Менің безгегім асқына түседі. Бір кезде өкпесі өшіп алқынып, жеңгем келеді. Қу шешекті сонау көшенің басына дейін қудым, жете алмадым. Бәлем тоқтап тұр, ертең осы үйге келерсің. Жеңгемнің шашы мен киімдері Бәзілді қуамын деп, одан бетер ұйпа-тұйпа болған. Арқасына шөп-шалам жабысып қалған. Құрметті тыңдармандар, бүгінгі әңгімеміз бітті. Әңгіме сіздерге ұнаған болса, арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар.